Ал Ақшай Сапирова былай жазып жіберді бұл ханым. Айтпа жалмауыз, ата енемен тұрсан, біздікі сияқты әсіресе дейді. Ал не айтам мен мына кісіге? Білмеймін ғой, сіздің басыңызда қандай нәрсе болып жатыр. Қандай мәселе болып жатыр. Негізі жалпы келін мен ененің қарым-қатынасы екі жақтан да болады. Келін келін болып кішірейіп отыру керек, ене үлкен болып үйрету керек. Қазір шыны керек, жастардың бәрі эгоист, тұрғылар келмейді енемен. Негізі қыз баланың міндеті, сен келін болып түстің ба, сол әулеттің отынан кіріп, күлінен шығу, ол сенің міндетің болды. Ол даже не обсуждается. Сенің сонда күйеуің жақсы, ал оның әке-шешесі жаман болып отыр ма? Неге бұнда қарым-қатынас? Бәлкім өзіңізден бар шығар, кішкене ойлансаңызшы. Біреуді кінәламас бұрын адам кішкене ойлану керек, неге маған осылай қарайды екен деп. Мен қазіргі таңда Алла Тағалама сансыз шүкір, өзді балқып шалқып жүрудің құнын төлеп қойдым. Әр нәрсенің құнын төлейміз бұл өмірде. Мен жастай келін болып түстім, ешқашан арам ойламаппын. Болды, мен осы әулеттің отынан кіріп күлінен шығам болды. Су тасу керек па, картошкаға да бардық, қарным шертей жүріп, соңғы күнге шейін сиырды да саудым, ешқашан санаспаппын. Енем айтты ма, мені бүйтіп жасау керек еді, үйді ағарту керек еді деді ма, болды. Сразу ертең күні мен үйді ағартатынмын. Ол не обсуждалось, мен өзімнің әке-шешемге қабылдадым. Келін болып түскеннен кейін қыз бала ата енесін өзінің әке-шешесіне қабылдау керек. Қазір көп ажырасу болып жатыр. Шыдамсыз үйткені. Ешқандай қиындыққа шыдамайды. Қиындыққа шыдағанның арқасында қазір Аллаға шүкір сыйлы, құрметті келіндердің бірі болып отырмын. Я бөлек тұрып жатырмыз. Я уақытым бар, өзіме қараймын, өзімді жақсы көрем, өзімді құрметтеймін бірінші орында. Қиын, неше түрлі қиындық болды. Соның бәрін жеңген сайын Алла Тағала маған бір керемет нығметін беріп жатыр ғой. Ниеттеріңізді түзеңіздер, ата енелеріңізді құрметтеңіздер, құрметпен қараңыздар. Сіз елжіреп енеңізге мама деп отырсаңыз, ол кісі сізге де елжірейді ғой. Значит, өзіңізден кінәнің бәрі. Еще жалмауыз деп жазудың. Мен білмеймін, әр адам өзінің ішінде не болса, аузынан сол сөз шығады дейді ғой. Іріктің ішінен ірік сөз шығады дейді ғой. Әрқайсысын аузына қақпақ болмаймын ғой. Енді ойланыңыз өзіңізде. Неге осындай отношение сізде? Енеңіз соншалық жек көретіндей.